Алладан басқа жоқ Тәңір Мұхаммед оның елшісі. Оқысаң Құран тәп-тәуір жаныңның жалғыз емшісі. Адамның бәрі жат бауыр, заманның сол ғой кем тұсы. Болуы қиын хаққа құл ібіліс болса көршісі. Жер бетіндегі көп қабір пенденің алған елшісі. Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Тәңірдің бұйрығымен өмірге келу хақ болса, өлу де хақ. Ашысы мен тұшысы, қуанышы мен қайғысы, қадірі мен қасиеті қатар тоғысқан өмір атты үлкен жолды біздің әкеміз Бекенов Аманжан Майланұлы абыроймен кезіп өтті. Өлі жебемей, тірі еш қашанда байыған емес. Әкетайымыздың рухына Құран бағыштап, дұға оқумен келеміз. Әйтпесе, қолдан келер басқа не шара. Бір жылдың зымырап өте шыққанда байқамай қалыппыз. Бәрі де күні кеше сияқты. Бәрі әлі де жалғандай көрінеді. Ақ папамыз туралы өткен шақта сөйлеу қандай қиын және ауыр еді. Десе де, әкетайымыздың ғибратты ғұмырына бір шолу жасап көруге бел будық. Жатқан жеріңіз жарық, топырағыңыз мамық болғай. Біз бүгін сізді сыздаған жүрекпен, қимас сезіммен, үлкен сағынышпен еске аламыз. Бекенов Аманжан Майланұлы 1953 жылы мамырдың 13-інде сол кездегі Гурьев облысы Ембі ауданы Қосшағыл поселкесінде Асан Шарға Таздың отбасында өмірге келді. Атамыз Майлан Бекенұлы мұнайшы, елге сыйлы, қадірлі азамат болған. Құдай қосқан жары Ақзер әжемізбен Биғайша, Наурызбай, Серік, Қуаныш, Аманжан, Оңайша есімді 4 ұл, 2 қызды дүниеге келіп, бағып, қағып, өнегелі тәрбие беріп, ұлдарын ұяға, қыздарын қияға қондырып, атаналық міндеттерін абыроймен атқарды. Әкеміз Аманжан шаңырақтағы ұлдардың кенжесі еді. Енді ғана ес біліп, білім алатын жасқа жете бергенінде, атамыз Майлан ауыр науқастан көз жұмады. Соның салдарынан әкеміз мектепке кеш барады. Аманжан бауырым өмірде де, өнерде де өзіме серік болған. Жаныма жақын тұтқан, жаныма жалау болып келатқан бауырым еді. Алланың ісіне шара жоқ қой енді. Жастайынан өнерге әуес болып өстік. Менің сол өнерге әуестігімді бауырым Аманжанға жалғасып, ол да сол өнер жолын қуып, екеуміз егіз қоздай өнер жолында бірге жүрдік. Сол өнер саласына қызмет ету үшін Тонау Қосшағыл деген туған жерімізден Құлсарыға көшіп келдік. Халыққа өнерімізбен қызмет еттік. Абыройлы болдық. Өнер жолында екеумізді егіз қоздай көріп, жұрт ағайынды Бекеновтер деп атайтын еді. Екеуміз сахнада неше түрлі әзіл қалжыңдарды орындадық. Неше түрлі әндерді екі дауыста қосып өлең айттық. Соның бәрі қазір еске түскенде жүрегің елжіреп, сол сағым жылдар көңіліңді босатып жібереді екен. Сәнияға енді бекем бол деп көңіл айтам, айналайын. Ауырды нар көтереді, ақылы бар көтереді деген. Шүкір, ұрпақсыз емессің, артында Аманжанның тұяғы бар. Сол ұрпағының қызығын көруге Алла тағала саған нәсіп етсін. Енді мынау балдарыма, Жанаргүл қызыма айтарым, 90-ға келіп өмір сүрген абыз ақын, Жанаш ақынның сөзімен айтсақ, арғымақтың тұяғы тасты басса кетілер, сазды басса жетілер. Жаман пенде басына іс түскенде өкінер, жақсы пенде басына іс түскенде бекінер дейді қарақтарым. Бастарыңа түскен ауыр қайғыны халық бірге көтерісіп жатыр. Сондықтан алға қарай бекем болыңдар.
Әкенің ардақты атын істеген өнегелі ісін алға жалғастыратын сендер айналайындар. Жаңағы Жана Шақынның тағы бір сөзінде аққу ұшып көлге кетті, сұңқар ұшып шөлге кетті. Ол алысқа кеткен жоқ, бәріміз баратын жерге кетті деген. Аманжан арамыздан кеткенмен, оның рухы әлі біздің арамызда тірі, мәңгі өшпейді, өлмейді деп есептейміз. Бүгінгі мынау қадесіне келіп отқан жамағаттың баршасына да адамдарыңызды Алла тағала сауапқа жазғай деп тілек айтамын. Бала Аманжан 1961 жылы 8 жасында Қошағыл поселкесіндегі Михаил Лермонтов атындағы 10 жылдық мектептің 1-ші сыныбына қабылданады. Жастайынан білімге өте зерек, алғыр ойлы, ұшқыр қиялды бала өз қатарының алды болып өседі. 1964 жылы пионер қатарына алынады. 10 жыл бойы мектептің озаттар қатарында болып, сыныптан сыныпқа мақтау қағаздарымен көшеді. 1969 жылы Лениншіл комсомол қатарына қабылданып, аудандық комсомол комитетінің мақтау қағаздарын бірнеше рет алып үлгереді. Аудан комсомолдарының конференциясына, пленумдарына делегат болып та қатысады. Оқумен қатар Алланың бойына дарытқан өнерін де бірге алып жүріп, домбыраны шертіп, сырнайын қолынан тастамайды. Бір 1971 жылы мектепті өте сәтті аяқтап, бірден еңбекке араласты. Еңбек жолындағы ең алғашқы қадамын Құлсары мұнайгаз өндіру басқармасында бастады. Сол жылы көп кешікпей Құлсары мұнайшылар клубына ауысты. Ол жерде әкеміз киномеханик, оператор болып еңбек етті. Өз ісіне аса үлкен жауапкершілікпен қарайтын, атқарған жұмысына өте адал азамат болды әкеміз. Білімдінің алдынан қашанда жарық нұр төгіледі дейтін әкеміз Аманжан 1972 жылдың маусымында Атырау педагогикалық институтының математика факультетіне сырттай оқуға түсіп, 1977 жылы тәмамдады. Оқумен қатар еңбек жолында сәтті жалғастырып жүрді. Сол 1972 жылы Құлсары қаласындағы Абай атындағы орта мектепке ән сәз пәнінің мұғалімі болып жұмысқа қабылданды. 1972-88 жылдар аралығында Қара Шаңырақ Абай атындағы білім ордасынан сан мыңдаған шәкірт тәрбиелеп шығарды. Талай оқушыларды өнерге баулып, музыкаға деген ерекше сүйіспеншіліктерін оятты. Шәкірттердің арасында ең сыйлы және ұлағатты ұстаздардың бірі бола білді. Оқушыларға математикадан емес, музыкадан дәріс беріп, өнерді таңдағанына әкеміз Аманжан Майланұлы бір сәтке болса да өкінген емес. Ерен еңбегінің нәтижесі ретінде 1977 жылы бүкіл одақтық фестивальдің лауреаты атанып үлгерді. Ал сол кездегі ұжымдас әріптестерінің әкемізге деген құрметі мен ықыласы ерекше еді. Аманжан екеуміз мектеп саласында да бірінші бастадық жұмысты. Соның бер жағында да мінекей 30 жылдай уақыт өткен екен. Әрине, жұмыс жасаған жылдарында да бұлай кезеңдердің барлығында да біз Аманжан екеуміз отбасымен де жақсы қарым-қатынаста, жақсы достық қарым-қатынаста болдық. Аманжан мектепте өзінің бір екінші үй есебінде жүретін еді. Ол ел алдыменен жұмысқа ең бірінші ерте келеді, ең соңынан бізден кейін кетеді. Жазғы демалыс кездерінде Аманжан демалып та көп жарымайтын. Ол үнемі мектепте жұмыста күн ұзағына болатын еді. Міне осы есепте мен Аманжанды өзінің еңбегіне, өзінің жұмысына қатты берілген, отбасына да жақсы қамқорлықпен қарайтын, ағайын туыстарға да жақсы қамқорлықпен қарайтын азамат есебінде мен өзім жақсы есімде қалды. Айта берсе, Аманжан туралы жақсы үрдістер, жақсы қасиеттер оның есімізден еш уақытта кетпейді. Біз әр уақытта да есімізді сақтаймыз. Аманжанның жатқан жері жайлы болсын, топырағы торқа болсын, кейінгі отбасылары аман болып, мынау артында қалған ұлдары, қыздары, Аманжанның жолдасы Сәния қарындасымыз да жақсы өмір сүрсін, соның енді зейнетінің, бейнетінің рақатын көрсін. Бәрі жапырағы жайылып, Аманжанның семьясы
отбасы әрмен қарай өзінің өмір сүруін жалғастыра береді, өмір еш уақытта тоқтамайды, алға қарай жылжиды деп есептейміз. 1987 жылы облыстық аттестация шешімімен Бекенов Аманжан Майланұлы Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі белгісімен марапатталды. Ал 1988 жылы Құлсары қаласының бірінші ықшам ауданынан бүкіл одақтық 19-шы партконференция атындағы жаңа білім ордасы бой түседі. Әкеміз әрмен қарай еңбек жолын осы мектепте жалғауға шешім қабылдады. Кейін аталмыш білім ордасы Ұлы Отан соғысының ардагері Далабай Жазықбаев атындағы жалпы білім беретін мектеп болып атауын өзгертті. Бұл мектеп әкеміздің зейнет жасына шыққанға дейін маңдай терін сылып тұрып төгіп, бар күшімен жігерін салып, адал атқарған еңбек жолындағы үлкен қара шаңыраққа айналды. Аманжан ағаймен 25 жылдай жұмыстас болдым. Ағаймен ағайдың өміріндегі барлық ізденімпаздығы, шәкірттерге деген білім берудегі өзінің таза адал еңбегі, ол енді ағай туралы айтсақ әрине зат көп. Енді таңертеңнен кешке дейін мектептің ішінде кей күндері түске де бармай ағай осында еңбек етті. Өмірінің соңғы кезіне дейін біздің ағаймен тіпті мектепте ұжымдас ретінде ғана емес, талай аға ретінде пікірлес, жақсы, тіпті Сәния апаймен қатар жүрген кезіміздің барлық кездерінде ойнап тіпті ағаймен әзілдесетін біз апайлармен. Аға ретінде талай дастарханда шаңырағында болған біз ағайдың талай балаларының туған күндерін, ағайдың 45-50 жылдықтарын мөлтек ауданның өзінде талай тойлағанбыз. Ағайды өте біз жақсы іш тартатынбыз. Кейде бәріміз таздың үйіне кеттік дегенде ұру бөлек болсақ та таздың қыздары болып бәріміз ағайдың үйінде дастарханнан шығатын жағдайларымыз болған. Қуанышты, үлкен, керемет бір есте қалатын сәттер көп, оны айтып жеткізу мүмкін емес. Қайғысы енді аяқ астынан болды, бүкіл ұжымды, оның ішінде тіпті шәкірттерге дейін. Сол хабарды естігенде үнсіз қалды. Таңғы сағат 8-де қатты қайғылы хабар болды біздің ұжым үшін. Енді қолдан келетін ештеңе жоқ. Ағайды соңғы сапарға аттандыруында барлық нелерінде болып жүрдік, қаделерінде. Үлкен орын тоймас қайғы біздің ұжым үшін, жалпы жақын мынандай бізге аға қарындас ретінде, жақсы дос ретінде ұжымдастарға қимас үлкен адам еді ағай. Жылдық қадесі қабыл болсын, артындағы ұрпақтары аман болсын. Сәния апай сол ұрпақтардың қызығын көретін, үлкен сол Бекеновтер әулетінің үлкен шаңырақтың әрі қарай туын жоғары ұстасын. Біз аманшылық тілейміз отбасына, шаңырақтарың аман болсын. Бұл күнге жеткенде бар, жетпеген бар, отан деп оқ қоранып кеткенде бар, қаһарман өжет қайсар қырандардың ерлігі өшпес мәңгі есте қалар. Аманжан Майланұлы дәріс берумен ғана шектелмей сазгерлікпен де айналысты. Өнерге деген ерекше құрметі мен музыкаға деген шексіз махаббаты әкетайымыздың отан, достық, ата-ана, туған жер тақырыптарында бірнеше туындыларды өмірге әкелуіне себепші болды. Ең алғашқы туындысы Ғалия Садақбаеваның сөзіне жазылған «Ақ көгершін» әні болатын. 1986 жылы «Ақ көгершін» әнін Ақмаржан қыздар ансамблі Алматы қаласындағы телефестивальде бүкіл ел алдына шырқап лауреат атағын алды. Сонымен қатар бейбітшілік, ана, әкеге арнау, сағындым қос шағылды, Құлсарым арман қалам, атам екен кең жылой, Далабай, майдандастарым, жеңіс күн жетті желбіреп, астанам бас қалам, жеңіс тарих қой мәңгілік, қызыма әке батасы. Бұл әкемнің жарық көріп үлгерген әндері. Кей әндер ауданымыздың Кең жылой газеті мен Республикалық Қазақстан мұғалімі журналында жарияланды. Соның ішінде ел арасында кеңінен танылған үздік әндері «Майдандастарым», «Жеңіс күн жетті желбіреп», «Сағындым қос шағылды», «Атам екен кең жылой» әндері сахнада әлі де талай шырқалады деп білеміз. Ал бүгінде Қазақ радиосының әуе толқынынан «Майдандастарым» әні жиі шырқалып келеді. Өмірден өтерде әкем радиодан сүйікті шығармасын соңғы рет тыңдап үлгерген еді. Майдан
Аманжан Майланұлы шәкірттерін аудандық, облыстық, қалаберді республика деңгейіндегі байқауларға дейін өзі жетектеп апарды. Жылойға аты шулы Жалын, Атамекен эстрадалық ансамбльдері, Ақмаржан қыздар ансамблін құрып, өзі жетекшілік етіп, 1989 жылы Алматы қаласындағы студияға дейін барып, бүкіл елге Жылой жастарының көгілдір экран арқылы танылуына өз ықпалын тигізді. Міне, әкеміз Аманжан осындай жан болды. Өзінің емес, ізін басқан шәкірттерінің қамын күйттеді. Сонымен қатар сүйікті кәсібінің бірі спорт болды. Үстел теннисі мен шахматтан ұстаздар арасында аудандық жарыстарда бірнеше рет жүлделі орындарды иемденіп келді. Және де Құттарған кең Жылой, Жылой қаламгерлері, облыс мұғалімдері энциклопедияларында әкеміздің есімі алтын әріптермен жазылып қалды. Міне, осындай 8 қырлы, бір сырлы жан еді марқұм әкеміз. Бекенов Аманжан Майланұлы 2016 жылы қыркүйектің 1-інде құрметті зейнеттік демалысқа шықты. Сол кездегі әкеміздің көңіл күйі естен кетпейді. 44 жыл уақытының бір күндей зулап кеткеніне сенгісі келмеді. Өмірінің соңғы сәтіне дейін қолынан сүйікті серігі Сырнайын тастамады. Мектептен кеткісі келмей жүрегі қатты сыздады. Өйткені оның бар қалауы оқушыларының нұрлы жүздерін көріп, оларға әлі де талай дүниені үйрету еді. Араға 2 ай салып, қарашаның 28-інде 63 пайғамбар жасында әкеміз кенеттен өмірден озды. Жазмыштан озмыш жоқ. Кіндік қаны тамған сүйікті Қосшағылының қасиетті топырағы дара туған ұлын өзіне қайтарып алды. Жан әкемізге ақ жауып, ата әжелеріміз және күллі Асан Шарға таз әулетінің қауымы жерленген мекенге апарып, арулап қойдық. Бір 1972 жылы Абай атындағы Қара шаңырақ әкемізді өмірлік жары Сәниямен табыстырды. Араласып, құраласып, әріптес бола жүріп, бір-бірін шын сүйген жас жұп көңілдерін жарастырып, 1975 жылы көктемде шаңырақ көтерді. 16-19 сәуір аралығында 4 күнге жалғасқан ұлан асыр той туралы ата-анамыздан жиі еститін едік. Және жыл сайын көктемде әкеміз бен анамыз сол жылдарға ойша оралатын. Табылдиева Сәния Елуғалиқызы бүкіл еңбеккер толы ғұмырын білім ордасында өткізді. Әкемізбен үйде де, түзде де бірге болды. Соған куә болған, жалындаған жастық шақтарында талай күндерді бірге өткізген, ән салып, думандатып, бар қызықты бір бөлескен абзал достары бүгінде жарқын дос Аманжанды сағынышпен еске алады. Аманжан құрдасымызбен 1971 жылы мектеп бітірген жылы кездескенбіз. Екеуміз де бір мезгілде жұмысқа кіріп, Құлсары мұнай енгізу бірлестігіне. Сол оператор болып кіргенбіз екеуміз. Сол жылда бері 45 жыл болып отыр. Содан бері қатты жолдаспыз, қимайтын бір-бірімізді. Ол бір жылдай оператор болып жасап, артынан мектепке кеткен. Мұғалім болып. Сол кезден бастап әлі бірге жүргенбіз 45 жыл. Ол мұның сондай адамгершілігі, жақсылығы, адамға берер несі, көмегі де күшті, қолынан келгенін аямайтын жақсы жан еді. Өзі де еңбекқор, бала шағасы бар, бәрін де өсіріп, өндіріп, үйлендіріп, жақсы шаққа келген кезде былтыр енді 1 жыл болып отыр ғой. Өмірден озды, қимастай жолдасымыз еді. Қимай қоштасып шығарып салдық ақырғы сапарға. Мен жаңа жолдасым Гауһар деген соны кездестіріп, Сәния екеуі оның үстіне маған таныстырып, осы саған жолдас болады деп. Содан ар жағы жалғасып, мен басым бірге Гауһармен
үйленіп, бала шағалы болып, соның арқасында менде 5-6 баланың әкесі болып, шешесі болдық Қауқар екеуміз. Біздің басшымыз да, тойымызды бәрін басқаратын, әрдайым да ұйымдастыратын басшымыз еді бір, өте жақсы. 1 жылдан бері орын жоқтап жүрміз, қимай. Енді жатқан жер жайлы болсын деймін, құрдасымыздың. Балдарына сапаға шығып жата берсін. Ата-анамыз дүниеге 4-еумізді келді. Отбасымыздың тұңғыш ұлы Абзал ағамыз 1975 жылы, араға 2 жыл салып 1977 жылы Ардақ бауырымыз дүниеге келді. Мен, Жанаргүл, 1983 жылы дүние есігін ашсам, отбасымыздың сүт кенжесі Саламат 1987 жылы арамызға қосылды. Әкеміздің тәрбиесін тек шаңырағымызда ғана емес, мектеп партасында отырып та көрдік. Ол кісі бәріміздің ұстазымыз болды. Енді Аманжан ол менің ағызем. Енді оқыс туралы айтатын әңгіме көп. Еңбекке жақсы істейтін еді жұмысты. Еңбекке талмады, еңбек етті. Өмірінің соңына дейін ол кісі еңбек етті. Біздерден де балдыздарын қара торғайым деп еркелететін еді. Енді ол кісіге ғұмыр қысқа болды. Жездем айтсам әңгімем көп, бірақ енді қазір қиындау айту. Әкеміз бен анамызға жақсы күйеу бала бола білді. Жезде ретінде барлығымызды қатты сыйлаймыз, жездеміз. Жезденің жақсы әкедей деген әкедей де болды ол кісі бізге. Енді бажалардың арасында өте тату жақсы бажа болды деп ойлаймын енді. Ұрпақтарына жездемнің топырақ жасын берсін. Апамыз аман-есен балаларының қызығын көрсін. Жиендерім бақытты болып ғұмыр кеше берсін. 1996 жылы Абзал ағамыз, 2009 жылы Ардақ ағамыз, 2008 жылы Саламат ініміз шаңырақ көтерді. Бүгінде Абзал мен Назгүлдің шаңырағында Жұлдыз, Жанерке, Елнар, Айзере, Бекнар есімді құлыншақтары өрбіп келеді. Ардақ пен Гүлбаршын әкеміз дүниеден озғаннан кейін Әсима мен Әниса есімді егіз қарлығаштардың ата-анасы атанды. Ал Саламат пен Ұлболсын Елназар, Жанайдар және Дамира есімді балапандарына тәрбие беріп отырған жас әке мен ана. Неге екені белгісіз әкеміздің денсаулығы жаймен сыр беріп бастады. 2014 жылдың күзінде бір Аллаға сыйынып, әкеміздің жүрегіне ота жасаттық. Бәрі сәтті өтіп, әкетайымыз көп кешікпей қатарға қосылып, сүйікті жұмысына оралды. Өмірге деген, өз оқушыларына деген, сүйікті кәсібі мен әндеріне деген махаббаты нәп-нәзік жүрегін қатты қобалжытып жіберді ме, кім білген. Араға тура 2 жыл салып, пайғамбар жасында 2016 жылы қарашаның 28-інде аяқ асты қас қағым сәтте анамыз Сәнияның қасында отырып, үнсіз, тіл қатпастан ақ папамыз ақтық сапарға, мәңгілік мекеніне бәрімізді тастап кете берді. Сіздей ұлы тұлғаның ұрпағы болғанымыз үшін жаратқан Алла тағалаға сансыз мадақ. Мәңгіге жүрегіміздесіз. Алдыңыз пеш, артыңыз кеніш болсын. Әппақ аруағыңыз бізді желеп жебеп жүргей. Жаратқан Алла қалған қызықты анамыз Сәнияға көруді жазсын. Мен бұрын соңды ондай екенін мен білмеген едім. Сіздер енді мен қандай азамат екенімді айтқансыздар, сіздерге мыңда бір рахмет. Адам өмірге келгенде 50 жасын өз жасайды екен, 60 жасын балдар жасайды екен, 70 жасын немерелер жасайды екен деймін. Мен балдарым менен келіндеріме, қыздарыма, немерелеріме ризамын. Әр қашанда